отбасына, ел жұртқа басшылық ету негізінде ер адамға жарасқан. Алайда еркекке бергісіз ел басқарған аналардың болғанына тарихтың өзі куә. Гендерлік саясат қолға алынған бүгінгі уақытта басшылықта жүрген әйелдер аз емес. Басшы болу үйім мекеме басқару әйел адамның табиғатына қалай әсер етеді? Әйел заты басқарған ортаның қандай ерекшеліктері болады? Бүгінгі әңгімеміз осы жайында болмақ. Арнамызбен бірге болыңыздар. Ханым қызметші қазақтың бір отансүйгіш патриот мықты қызы деп айтса, сол басшыға қарады сол түйін маған көбірек ұнайды және жаныма жағымды. Жай ғана қабат енді ақ болады ғой, біз жай ақ. Тек қана түсіне бола ма? Түсіне бола ма? Істің сал қалай да болса аяқталмай, жарайды ертеңге деген сияқты. Ер адам істі аяғына дейін, басынан аяғына дейін істеп кету. Дәл ортасына желім жағып, біз оны өстіп желім дейміз. Енді деген тағы да бір басқа пішінді тастарымыз бар. Бүгінгі қонағымыз іскер де көрікті ханым Меруерт Абдырайымқызы. Қош келдіңіз, Меруерт ханым. Қош келдіңіз. Енді жалпы басшы әйел болу қиын ба? Мен негізінде басшы әйелден деген теңеуге қарағанда, мен дәл қазіргі уақытта өте жақсы журналистпін деп өзімді есептеймін. Өйткені мен енді Құдай қаласа 2015 жылы 10 жыл болады, отбасылық басылым шығарып отырмын. Және жарты жылдың көремі болады, өзімнің телевизиялық жобам бар. Және соңғы 6 жылдан бері республикалық бала әлемі акциясын жүргіземін. Сондықтан да менің басшылық қызметіме қарағанда халыққа күнделікті жасайтын кәдімгі қызметші ханым, қызметші қазақтың бір отансүйгіш патриот мықты қызы деп айтса, сол басшыға қарады сол теңеу маған көбірек ұнайды және жаныма жағымды. Меруерт ханым, дегенмен ақ Игілік журналының бас редакторысыз. Одан кейін телевидениеда өзіндік бір жаңағы жобаларыңыз бар. Оның бәріне жетекші болу әрине ол бастыққа жататын қасиеттердің бірі. Жалпы ұжымды ұстау, ұжымдағы атмосфера дейміз, көңіл күйді ұстау, әр біреуіне өзіне тиісті жаңағыдай ісін жүргізу. Оның өзі үлкен жұмыс, оның өзіне үлкен тәжірибе керек, мінез керек. Жалпы осы мінезді алатын болсақ, басшы болғаннан кейін сәл болса да мінезіңіз өзгерді ме? Әрине, мен негізінде өзім өте қатал адамым. Енді мен қазір әдемі көрініп, халықтың көзіне әдемі көйлегімді киіп, бір керемет ханымның біреуі болып отырмын ғой. Бірақ осы дәрежеге жету үшін осы журналистика саласында 20 жылға жуық мұндай терімді төгіп, қазақша тура тілмен айтқанда аша етім аша, боша етім боша болып қызмет еткен адаммын. Өте көп жұмыс жасағанмын. Қазір соңғы бір жылдан бері барлық көп нәрсені, көп жұмыстарды орнына қойып, біздің енді халыққа қызмет жасап жүргеннен кейін, халыққа танымал азамат болғаннан кейін көп жұмыстарын жеңілдей береді. Өйткені бізде абырой өте жақсы жұмыс істейді. Сондықтан да мен қазір енді Құдайға шүкір журналистика саласында өзіме лайықты, бір журналистке лайықты абыройымды жинадым. Сондықтан да жұмыстарым да жеңілдей бастады. Өзімнің қол астымда жасайтын қызметкерлерімде әр қайсысының олар менің мінезіме, мен олардың мінезіне төселіп, қазір үн-түнсіз сондай шығармашылық ұжымдастықпен жұмыс жасайтын сондай жағдайға жеттім. Енді редакциямда көп адам жұмыс жасамайды. Мен енді бір 15-ке жуық мықты журналистерді даярладым. Олардың алды өздерінше жеке-жеке кәсіпке, жеке-жеке басылым шығарып кетті. Жаңағы бірнеше облысқа кетті мықты журналистер. Қазір менде облыстардан өзімнің өкілдерім жұмыс жасайды. Және тұрақты, күнделікті оның енді фототілшісі бар дегендей, дизайнері бар дегендей, әрлеушісі бар дегендей, күнделікті отыратын жас секретариатта қыздар бар дегендей, сон 5-6 редакциямда 5-6 маман жұмыс жасайды. Телевизиялық жобада 12-13 адам жұмыс жасайды. Ол енді мен дәл қазіргі жұмыс жасаватқан Жастар телеарнасының қызметкерлері, олармен келісімшарт жөнінде. Енді біз айына екі рет
телебағдарлама түсіргеннен кейін күнделікті көре бермейміз бірімізді мазалап. Көрген кезде кәдімгі біз енді оқыған күнделікті қаншама адамдардың тілін тауып, көңілін тауып, адамдармен жұмыс істейтін мамандар болғандықтан да бір-бірімізді қинамай, мына өмірде адамдар бір-бірін қинай бермеу керек. Мен енді жасым 40-қа келген әйелмін ғой. Сондықтан мен дәл қазіргі уақытта көп нәрсені басқаша түйдім. Енді Құдайға шүкір жаңағы басшы қызмет деп жатырсыз ғой. Сол басшы қызметшінің үйінде ер азаматтың азамат болып отыруының өзі үлкен ерлік. Әрине. Мен осы бағдарламаны пайдаланып, үйімдегі өзімнің отағасыма, ол отағасымды маған әдемі, тәртіпті, иманды, сабырлы азамат етіп тәрбиелеп берген, мен сонау шығыс Қазақстанда қайын жұртыма үлкен рахметімді айтқым келеді. Шынында да әрбір мықты әйелдің алдында мықты ер азамат тұрады. Мен шынында да Алладан кейін ер азаматымның сабырының арқасында осындай дәрежеге жетіп жатырмын. Біздің басшы боламын деген басшылық қызметті міндетіне алған біздің ханымдардың барлығы да Құдай үшін ең бірінші ана бақытына қарай ден қойып соны бірінші орында алса екен деймін. Себебі Алла Тағала адамға ғұмыр бергеннен кейін, ақыл, ой, парасат бергеннен кейін, білім бергеннен кейін сен оны өз еліңде жүрген кезде міндетті түрде іске асырасың. Енді Құдайға шүкір біз егеменді елдің азаматтарымыз ғой. Өзіміздің еліміз, өзіміздің жеріміз, өзіміздің халқымыз не айтсақ та жарасады. Қалай жүрсек те жарасады. Тауы қопарсақ та жарасады. Емін еркін. Осындай мүмкіндікке, осындай еркіндікке жете алмаған қаншама халықтар бар. Сондықтан да біз осы мүмкіндікті патриоттық сезіммен, отаншүгіштік сезіммен қолымызда не келеді? Бір күнде біз өзімнің азаматым үшін, өзімнің бауырым үшін, отандасым үшін не істедім деген сұрақпен күніге тұрып, таңды сонымен қарсы алып, кешті сол сұраққа шешім тауып батыратын болсақ, Құдай қаласа біздің қазақ елі өсіп өркендей береді. Тамаша. Біздің Қазақстанымыз жасасын, және біздің қазақтың әрбір азаматы көркем, сұлу мінезді болып, жайнап, жадырап, өзінің отанының бір керемет азаматтары болып жүрсін. Сонда біздің отанымыз да жайнай береді. Тамаша, Меруерт ханым. Әйел адам табиғатына нәзік келеді, сезімтал болып келеді. Жалпы осымен қалай күрестіңіз? Басында енді журналистика дегеніміз ол шынымен қасқырлардың талап жататын мекені. Дұрыс айтасыз. Ол бірде былай болса, бірде былай, бірде аяқ шалынады, бірде бойыңды, еңсеңді көтеріп жүресің. Осы қиыншылықтармен қалай күрестіңіз? Өміріңізде де қиыншылықтар болды. Мен негізінде басында отбасылық басылым болғаннан кейін қанша дегенмен енді отбасын құрған, перзент сүйген, отбасы өмірінің қызығы мен шыжығына күйген мына қыз келіншектер жұмыс жасасын, сондай ұғым болды. Сосын жаңа алғашқында мен 4 қызды дайындадым. Енді ол 4 қыз енді 4 түрлі отбасында тәрбиеленген, 4 түрлі оның мінез құлқы бар деген секілді. Енді өзімнің шама шарқымша әр қайсысын 4-5 жылдан тәрбиелеп, енді әр қайсысы қанаттанып әр тарапқа кетті ғой. Бірақ менің қазір ұққаным, менде қазір қай дизайнер болсын, жаңағы фототілші болсын, менеджерім болсын, журналистім болсын, бәрі ер жігіттер. Бір ер жігіттердің қасиеті, мен сізге айтайын. Бір қателігі болып айттың ғой. Әй балам, осы жерің осындай болды десең, Меруерт ханым, мен осыны мойындаймын, келесі жолы қайталанбайды дейді. Жөндейді. Бітті, әңгіме бітті. Ары қарай менің де басым ауырмайды, өзің де басың ауырмайды, ешкім басын ауыртпайды. Ал енді қыздарға жаңа ескерту жасасаң, Меруерт ханым, өткен жолы осындай болған, өткен жолы бүйтіп айтқансыз, сөйтіп айтқансыз, 40 вариантын айтады ғой. Сосын мен ойланып, енді осы 10 жыл болып жатыр ғой, сосын кілең жігіттерді алдым. Жігіттерді, сосын мен оларды өте қатты еркелетемін. Бәрі енді мен уақытында бала тапсам, менің баламдай азаматтар ғой, Бота ханым, Қоша ханым деп солай еркелетемін. Содан кейін кейгіздерді оларда тым еркелеп кететті, сосын бір қателіктер бір жасап жатса, көңілімі жақпасын. Неге сондай болды деп айтып жатсам, маған ұрыспаңызшы, мен сіздің еркетай, Бота ханыңыз бұл дейді. Сосын жайнап кетесің, міне аналық
бәрібірде мына қанша басшы болсаң да әйелдердің аналық бір мейірімі, аналық бір өзінің көңілі деген керемет болады екен. Сондықтан да мен қазір тек қана жігіттермен жұмыс жасаған маған ұнап жатыр. Жігіт болғанда ол мен балаларымдай балапандар ғой. Сосын олардың жаңағы өмірге деген көзқарастары да керемет. Сосын мен оларға әпкелік, аналық, өзімнің күш-қуатым, ақыл-парасатым жеткенше, олардың бұдан да жоғары көтерілулеріне, бұдан да жоғары үлкен жаңа лайықты өздеріне мансаптарына жету үшін жұмыс жасап жатырмын. Ер адамдар деп жатырсыз, қыздар арасында, қыздар арасында бақталас деген болады. Мүмкін сол шығар? Мүмкін, енді мен айтып отырмын жаңа, бірнеше облыстан келген қыздарды тәрбиелеп көрдім де, соның ішіндегі бір қаны менің тәрбиеме жүріп, көңіліме жаққан және менің өзімнен асып түскен осы Ақтөбенің қызы Ақерке деген бір тамаша қыз болды. Қазір ол қыз деген 30-ға келген жоқ, менің ақпатамды алып сол жаққа кеткен. Бір баспаға барып, кішкентай ғана жұмыстан бастап, жарты жылдың ішінде зам директор болып, қазір енді өзінің компаниясын ашып қалып жатыр. Мен сондай ризамын. Негізінде мына өсемін, өнемін деген адам, ұл болсын, қыз болсын, ақылды адамдармен алыспайды. Ақылды адамдармен сыйласады, мойындайды. Өйткені, мысалы, журналистика саласында менің өзімнен атақ абыройы мықты, қолына қалам, алтын қалам ұстаған мықты журналист ағалар бар. Біз енді қазір менің атым бар, затым бар екенде сол кісілердің алдына шықпаймын ғой. Бәріне аға, апа деп ілтипатымды жасап, ол кісілерді мойындап, құрмет тұтып тұрам. Сол секілді. Үйде қандайсыз? Үйде де бастықсыз ба? Жоқ, үйде мен өте жайлы әйелмін. Мен қаланың сыртында жер үйде тұрам. Өте қарапайым тұрам. Мәнсапқа, мен жаңағы дүниеге өте қызықпайтын адаммын. Күйеуім екеумізде, біз сонда қанағатшыл, сонда иманды, сонда адамдармыз. Сонда үйімізде кішкентай, машинемізде кішкентай, бәрі кішкентай, шағын өзімізге жетеді. Енді үйдің ішінде 5 бала жүгіріп жүрмегеннен кейін, даңғарадай 2 қабатты үйдің керек жоқ. Абай атамыз айтады ғой, анау байып жатқанды ұрғары аңдып отырады деп. Сол секілді ол ұрғараның көзіне түсіп оның керек не. Құдайға шүкір, барған жеріңде бір шәугім шайың дайын. Бір жерге барсаң, ой, Меруерт ханым деп жақсы бір көйлегін кигізіп жібереді. Біреу туфлиін кигізіп жібереді, біреу 2 килограмм етін салып жібереді дегендей ғой. Меруерт ханым, сізге көп-көп рахмет. Ең басты сізге тілеріміз, ол үйіңізде сәбидің күлкісі естілсін. Ана бақытына бөлеңіз. Құдай қаласа. Біз тілектеспіз. Қуанышыммен бірінші болып сіздермен бөлісемін. Әумин, соған біз жетейік. Рахмет сізге үлкен. Сіздерге рахмет. Түзде басшы болғанымен үйде ас үйдің иесі бәрі бір әйел адам. Ол жұмыста ұжымның жайын ойласа, үйде дастархан қамын ойлайды. Ас үйге барып жеңілде дәмді тағам даярлауды үйренейік. Саламатсыз ба, Оспан? Саламатсыз ба, Зарина? Әдеттегідей біздің ас үйге қош келдіңіз. Бүгін біз қандай тағам түрін жасаймыз? Бүгін біз көрермендерге ұсынатын тағам түрі ол мейіз және қараөйрік қосылған салат. Тамаша, ол үшін бізге не қажет? Ол үшін бізге мейіз қажет, қызыл қырыққабат, қараөйрік, қаймақ, ас көп. Ал енді неден бастаймыз? Бұл салат түрі, иә? Сіз ас көкті тұрай беріңіз, кесегірек қылай алып, ас қой тұрыңыз. Өте ұсақ қылып, майда қылып, өте ұсақ қылып емес, енді орташа. Тамаша. Неге, мысалы, күлгін дейміз, қызғылт қырық қабат дейміз, неге жай ғана қырық қабат дейміз? Жай ғана қырық қабат дейінде ақ болады ғой біз, жай ақ. Тек қана түсіне бола ма? Түсіне бола ғой. Ал енді осы қырық қабаттың жаңағыдай пайдасы бар ма? Әлде кәдімгідей қырық қабаттың пайдасымен бір дейме, мүмкін жаңағыдай пайдалырақ болар? Енді кәдімгі қырық қабат айырмашылығы
мүлдем жок, түсүнөн караганда сол мына кызыл түс болгондуктан осы кырк кабат еще неге гемоглобинге жакшы. Кызылы бар болгондуктан. Оспан мырза, бастык айелдерге калай карайсыз? Өтө жакшы карайм. Сиздин бастыгыңыз да эл чыгар. Өйткени мен бастыгым эл адам. Энди мен осы повар аспаздык шаруам баштаган кезде мен бас аспазшым айел адам болгон. Көбүнесе жалпы өзүңдүк өмүрүңүздө башчылардын көбүсү айел адамдар болду. Энди көбүнесе деп айтпайм, болду. Энди алар мисалы башкача жаңагыдай сиз аларга башкача карап күлүмдөп энди эр адам ретинде мисалы катты урушкан кездеринде ой кош сен энди айел адамсың деген кезиңиз болду ма? Энди былай караганда алде бастык ол бастык па? Эч кандай жынысқа бөлінбейт, оған айел ретінде де қарамайсыз, еркек ретінде де қарамайсыз. Жалпы ол бастық болды. Бір нәрсеге кінә болып бастық ұрысқан кезде, енді мен өзім ойлайым, әйел болсын, еркек болсын, бастық ұрысқан кезде ол бастықсы ұрысады. Мен әйелмін деп ұрысты. Тамаша. Енді міне қара өрігімізді кестік. Қара өрігімізді кесіп салдық, аскөкті салдық, біраз неше қара өрік салдық? Енді біз қазір шамамен қанша әзірлейміз, қанша адамға мына қазір. Енді кейбіреулері жақсы көреді қара өрікті. Жақсы көреді, көбірек қосуға болады. Бірақ ол өте пайдалы, мейізімізде өте пайдалы, сондықтан мейізден бір уыс қостық, е? Оның үстіне қаймағымызды салдық. Тұздамаймыз. Тұздап жүруге болады. Көп емес, өйткені мынада қара өрік, мейіз тәтті болды. Тәтті. Араластырамыз. Бұл өте пайдалы салаттың түрі болайын деп тұр. Иә, өте пайдалы салаттың түрі. Иә, өйткені қара өріктің пайдасы шынымен орасан зор. Оған енді мейіз қосылса, ол тіпті нұр үстіне нұр болады. Шынымен бұл енді тәтті тағам түріне жатады ғой, иә? Шығыс тәттілері дейді бұларды. Жалпы шай ішкен кезде шайдың дастарханына қоятын нәрселер. Ал бұны тағы да салатқа қоссақ та қандай керемет болады. Енді әрине мейізді әдеттегідей қосып жүрміз ғой, бірақ енді қара өрікті көбіне қоса бермейміз. Қырық қабаттың өзінде мысалы үшін, қырық қабат болғанда қызғылт қырық қабаттың өзінде адам ағзасына пайдалы өте көп дәрумендер бар. Дұрыс айтасыз. Салатымыз дайын болды. Бір-екі санаулы минуттың ішінде ғана, құрметті көрермендер, біздің өте пайдалы салатымыз дайын болды. Бар керегі сізге күлгін қырық қабат, қара өрік, мейіз, қаймақ. Аскөк болсын, кинза болсын, жасылша болсын, өзіңізге ұнаған шөп шалаңдарды қоса бересіз. Және де астарыңыз дәмді болсын, назарларыңыз бізде болсын. Әдеттегідей Оспан Қайырхановқа үлкен алғысымызды айтамыз. Рахмет сізге. Астарыңыз дәмді болсын. Арнамыздан алыстамаңыздар, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Психологиялық жағынан әйел басшының еркек басшыдан айырмашылығы неде? Мен бұл сұрағымды келесі қонағымыз психолог Ләззат ханымға қойғым келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз. Шынымен ақ, Ләззат ханым, еркек адам мен әйел адамның басшылықта айырмашылығы неде? Айырмашылығы енді өзіңіз білесіз қой, әйел адамы көп жағдайда үймен бірге басшылықты алып отыру керек. Соған байланысты, мысалға әйел адам жұмыс барысында соған сіңіп кетеді де, басшылық болғанға өзінің алдына талап қойғанға және өзінің қаталда ұстауға, көпшіліктің алдында субординация, дистанция деген дүниелер сақтағанда, кез келген адам қалайда болса, өзін бір сондай бір сақтықта, дистанцияда ұстап,
дене бітімінде де қозғалысында да өзгеріс болады. Өйткені ол басшы. Өйткені көпшілікке ол... сөзінде де. Көзқарасында да. Сөзінде де, ойында да, сонымен қатар тағы да жүрісінде де, мінез құлқында да болады керек болса. Осының өзі үйге барған кезеңде оны өзгеруіне талап алып келеді. Себебі үйде ол ана, не болмаса келін. Оны бәрі түсіне береді дейсіз ба? Түсінбесе де ол сол образға бейнеге. Ауруласа да әдет қалмайды дейді ғой. Иә. Кіру керек қой сол бейнеге. Ол адам әйел заттың қанына сіңген дүние, жанымен, тәнімен, генетикалық тұрғысымен берілетін дүние. Ол қанша дегенмен де ана, қанша дегенмен де әйел, сол үйдің отағасының жанындағы серігі. Сондықтан бұл қалай да болса ұмытылмайтын дүние. Ер адам не? Ер адам жұмысқа барды, үйге қайтты деп айтамыз. Оның да рөлі бар. Бірақ әйел адамда тыным жоқ. Баласы мама деп, ана деп шырылдайды. Келін ретінде қызмет атқарады, одан қалса күйеуі бар, күйеудің өзінде талабы бар әйелге деген. Сонда ол позицияны әр кезеңде рөлді өзгертіп отыру керек. Ер адамда жұмысқа барған кезеңде дистанция бәрі ұсталғанмен де, үйге келген кезеңде сол дистанция көп жағдайда сақталып қалады. Көрдіңіз бе? Ал әйел адам оны бұзумен болады, өзгерумен болады. Себебі әйел адамында эмоциялық позиция басым. Ер адамда ақыл ой парасаттылық дүниесі еркін болады да, оларда сол негізінде адамның бойындағы бар жігерлік позицияны ұстауға тырысады. Сон салдарынан осындай айырмашылықты қысқа болса да айтуға болады. Енді басқа жағын айтсаңызда жеткілікті ғой, психологиялық жағына көп мән беретін болсақ, ер адам жұмыста көп отыруына мүмкіндік бар. Өйткені әйел адам біледі, ол ер жұмыста отыр басшылық қызметті атқарып. Әйел адам жұмыста, ол үйде қайту керек жұмыс біткеннен кейін. Көп отыруға болмайды. Дегенмен де жұмыс кейбір кезеңде 6-дан кейін, 8-ден кейін тағы басқа уақыттарды алып отыруына тура келгізеді. Иә, өйткені бүкіл ұжымға өзінде үлгіретін деп көрсетуі керек. Әрине. Жұмыс тоқтап қалмас үшін белгілі уақыттарын сарп еткізеді. Сол кезеңдегі үйдегі жандар не істейді? Өзіңіз білесіз. Мазасызданып, әйелді, ананы, не болмаса, сол үйдің отағасын серігін іздей бастайды, келінді іздейді. Ал әрине сол кезеңде әйелдің бойындағы сезімді байқап көріңіз, қандай күйде болады. Асығыстық пайда бола ма? Пайда болады. Жұмыстың қалай да болса аяқталмай, жарайды ертеңге деген сияқты. Ер адам істі аяғына дейін, басынан аяғына дейін істеп кетуіне болады. Немесе жоспарлы тұрғыда қалып, өзінің еркін ниетімен істі аяқтауына да мүмкіндік бар деп есептейді. Көптеген бастық әйелдерден сұрасаң, жалпы бастық болу қиын ба десең, жоқ, мен керемет бастықпын деп жаңағыдай сөйтіп айта шығатын. Ол қиын емес, жаңағыдай менің ұжымым мені түсінеді, жаңағыдай бәрі керемет, бәрі ешқандай мін жоқ, солай айтады. Бірақ шыны керек, халық арасында қалыптасқан бір пікірлер бар, иә? Егер ер адам басшылыққа келетін болса, ол үйреншікті нәрсе. Ал егер әйел адам басшылыққа келетін болса, мұның мінезі жаман шығар жаңағыдай. Бұны мен енді қалай тіл табысамыз, енді бұл ешкімдер түсінбейді жаңағы деген пікір қалыптасқан. Ол шынымен сондай ма? Ерлердің мысалы басшылық етуі бір бөлек, әйелдердің басшылық етуі екі бөлек. Сіз жаңа айтып отырсыз, әрине отбасы бар, басқа да бір өзіндік міндеттер бар. Бірақ дегенмен ақ, жұмыста, басшылықта әйелдер өздерінің мінездерін қатты өзгертуі тиіс па, нәзік жанды дегенді жою үшін? Ол рөл деген бар дүние, әлеуметтік рөл. Ол қанша дегенмен де оны өзгертпеймін, сол қалпында ұстайым деу мүмкін емес. Рөлдің өзі, ситуацияның өзі бір жағдайға түскен кезде сол адамды бәрі өзгертеді. Қаласын, қаламасын ол адамның бойында өзгеріс. Сол ситуацияның өзі жандар қарамағындағы өзгерісті талап етіп отыр. Басшылықта ер адам керемет басқарады, әйел адам жаман басқарады деген сөз жоқ. Әйел адамда жақсы басқаралатын жағдайлар бар. Ер адам әрине басқаралады, ол да керемет басқаралады. Менің айтайын деген бұл психологиялық мінез құлқымен, психикалық ерекшелікпен және адамның бойындағы эмоциялық өзінің еркіне байланысты. Адам өзінің еркін ұстап, басшылықты да ғылыми тұрғыда емес, тәжірибелік тұрғыда да игеріп соны көрсете алса, оның тәжірибесі де өзіне лайықты жеткілікті болса, әрине оған жеңіл түседі. Әйел адамына болсын, ер адамына болсын. Жаңа ғана мен меруеттен естідім бір әңгімені. Маған өте жеңіл басшы болу деп айтты. Кез келген әйел адам болсын, ер адам болсын. Өйткені ол өзінің сүйікті жұмысы.
қанша сүйікті болса да басшылық жасау өте қиын жұмыстың бірі. Мен өзімде кішігірім топта басшылық қызмет атқардым. Қазір маған барасың ба десе мен бармайым деп айтамын. Себебі дейсіз ғой, ол жауапкершілік былай тұрсын. Мен біріншіден ана, немесе үйдегі өзімнің ер адамның серігі екенімді ұмытпауым керек. Үйдің орны бөлек, жас келген сайын шығар. Және бұл психологияда жас ерекшелік психологиясы бар адамзаттың. Сонда ескеру керек шығар. Ер адамдар 49-ға дейін, 60-қа дейін жанын паш етіп еңбекте отыра береді. Әйел адам 35-тен кейін, 37-тен кейін негізінде үйге қашады. Үйдің тірлігіне немере, бала шаға деген сияқты ол уақытты солар ұтып алған жақсы көреді. Өйткені әсер ету, тәрбие мәселесі әйелдің бойында жатыр. Енді басшылық етудің өзіндік бір қыр-сырлары бар. Әрине. Көптеген тренингтер жүргізіледі, психологтар тарапынан да, басқа жаңағыдай мамандар тарапынан да. Негізі дейді, неше түрлі бетперде болады. Әр жаңағыдай өзіңнің ұжымның, әр саласымен сөйлесетін адамдардың бетперделері. Осындай адаммен қалай сөйлесу керек? Бір бетперде, оны шешесің. Екінші адаммен өзіндік бейнеңді ешқашан көрсетпеу керек екен. Өзіндік жанына, өзіндік руханиятына ешқашан жақындатпау керек екен. Тек қана біз сіз боп сөйтіп жүру керек. Осы қаншалықты рас, шынымен ақ жұмыста бетпердемен ғана араласуымызға жетпе? Менің ойымша бұл стереотипті жансақ нанымды ұғым шығар. Басшылық болғаннан кейін біз мына басшыларды зерттеген кезеңде мынаған мән бердік. Өзім студенттермен, магистранттармен жұмыс жасаған кезеңде бір жағдайды байқадым. Негізінде адам шынайы қызмет ету керек. Басшылықтың өзі де шынайылықты талап етеді. Ал қанша сіз қатал болып, қаншалықты сіз сондай жұмсақ, нәзік болып тұрғанмен, ол бәрібір бетпердеңізден бүгін болмаса да, ертең болмаса да бір ситуациядан танып қалады. Сондықтан адамзат оны оқи алады. Неғұрлым басшы психологиялық тұрғыда, кәсіби шеберлік жағынан өз маманы бойынша нағыз маман болатын болса, жаңадан келіп отыра салған адам емес, кішкентай төменнен бастап қызметті көтеретін болса, ол басшылыққа тек қана ел емес, сонымен басқару қабілетінің жоғары екенін танытуға болады. Енді басшылықта неге мән береді қазіргі кезеңде? Ұйымдастыру қабілетіне және коммуникациялық қабілетіне. Мен тағы да қосар едім. Сонымен қатар кез келген адамның ұйымдастырушылық қабілетімен бірге және басшылық қабілетіндегі бір ерекше дүние ол әрине прагматиктік қабілет. Икемді болу керек адам. Болашақты бүгінгі күнмен емес, ертеңгі күнмен тағы басқа кезеңмен салыстырып, соны даму жолын көріп, сезе білу керек. Ал әйелдердің, мәселен, үлкен жаңағы деңгейге жетіп, бастық болып, әрине ол жаңағы аспаннан салбырап түсетін нәрсе емес, бастық болу. Оған да жетінің өзіндік бір қиын жолдары бар. Ол өзінің жұмысының, маманның білікті маманы болғаннан кейін осында жетістікке жетіп отыр. Дегенмен ақ дегеніне жетіп, мысалы, бастық сезініп өз-өзін, үлкен ұжымды билеп жаңағыдай, көптеген тапсырмаларды тапсырып, үйіндегі жағдай сәл нашарлап кететінде жағдайлар жиі кездесіп тұрады. Тіпті статистикаға сүйенсек, 10 жылдан кейін дейді, өзіндік жаңағыдай жұмыс жолында үлкен жетістікке жетіп, бастық болып 10 жылдан кейін, күйеуімен ажырасады дейді. Қызықсыз болып кетеді. Ол күйеуінің тұлға ретінде оған қызықсыз болып кету. Тіпті күйеуіне өзіндік жаңағы ұжымның бір мүшесіне қарайтындай қарайтынды. Осы жағынан айта кетсеңіз. Әрине, әйел адам неғұрлым 5 жылдан кейін, 10 жылдан кейін бір мекемеде қызмет атқаратын болса, ол адам, әйел адам негізінде ер мінезді бола бастайды. Тік мінезді, тік айту деген сияқты, шешімді тез қабылдау, сол шешімді белгілі бір нәтижеге жеткізу деген сияқты позициялардың бәрі бірінші қалыпта тұрады. Өйткені ол басшы. Соның салдардан үйдегі ер адамдар сол әйелге бір белгілі уақытқа тәуелді дәрменсіз күйге жететін сөзсіз. Ол өйткені басшы деп ер адам сыйлай бастайды. Немесе сыйламаса да басшы ғой деп мән береді. Соның салдарынан әйел адамның өзіндік бағасы көтеріліп кетеді. Соның салдарынан әйел адам не істейді? Өзінің ер адамына да басқа ер адамдар сияқты салқындық сезімі нәзіктік кетіп қалады. Ал салқындық сезімі өзіңіз білесіз неге алып келетіні. Соның салдарынан да 10-15 жылдан кейін әйел адам басшы болса, соның ішінде 100% емес,
Әрине бір 60-70 пайызы жанұяларында бір шырақты бұзып, ыдысты сығырлатып, ажырасып кету мәселесінде туындауы сөзсіз. Бұны жоюға бола ма? Әрине болады. Қалай? Қазіргі кезеңде ешқандай қиындық жоқ. Әйел адамдар 5 жылдан кейін, 10 жылдан кейін әртүрлі тренингті, курстық жағдайларға барса, бұның ешқандай зияны жоқ деп есептеймін. Адам білген сайын, өзінің ішкі дүниесімен жұмыс жасаған сайын, ұтылмайды, керісінше ол байып кеңей түседі. Кең болсаң, кем болмайсың деген. Ал егер де, мәселен, сен бастық болып, я, дегеніңе жетіп, шынымен сенің өнеріңді, еңбегіңді бағалаған жағдайда, үйдегі отағасы бас тарт десе бұдан. Керек жоқ, сенің мінезің өзгереді, жаңағыдай осындай бір сәттерден қорықса, я, ажырасып кету сияқты, әйелінің мінез құлқы өзгеру сияқты, балаларына шама-шарпы қарамауы, жаңағыдай көңіл бөлмеуі сияқты. Сен егер үйдегі әйел болсаң, үйдегі әйел болып қал, менен жоғары болма, мен әкелетін ақшаны алып келем, ал сен бастығыңнан, жаңағыдай бастық болдан бас тарт десе. Енді қараңыз, бұл жерде мынандай жағдай бар. Егер осы әңгіме қозғалатын болса жанұяда, әйел адам сезу керек. Бұл жанұя маңызды ма? Әйел адам үшін. Мен ойлаймын, әрбір әйел адамға жанұя өте маңызды. Сондықтан бұл жерде шешім әйел тарапынан болады. Бірақ іштей мысал үшін ертең 60-қа 70-ке келген кезде бір өкініш болмай ма? Мүмкін болуда мүмкін. Мен жететін едім ғой бұл мақсатыма, мен бүйтетін едім ғой. Ертең жұбайына деген реніш болмай ма? Сен менің арманыма, сен менің мүмкіндігіме балта шаптың ау деген сияқты. Қай жерде ұтылыс болады, әйтеуір бір пайда болады. Түсініңіз бе, ол әйел адам әрине өткен өмір өткен сайын кінәлауымыз мүмкін біреуді. Ол заңды, ол тек қана бір адам айтпайды, басшы ғана айтпайды, оны кез келген әйел адам еріне де айтып жатыр. Оны өзіңіз білесіз, өмірде, күнделікті өмірде тәжірибелерден көріп жатырсыз. Ал бірақ әйел адамы қанша дегенде жанұяның шаңырағын жағып отырғаннан кейін, басқа үйден келіп сол үйдің жағдайын тудырып отырғаннан кейін, менің ойымша басты міндет жанұя. Менің ойымша. Сондықтан жалпы біздің не басты, не қосалқы екен біліп өмір сүріміз қажет. Мүмкін солай қажет шығар. Сізге көп-көп рахмет. Әңгімеңіз үшін, айтқан кеңестеріңіз үшін, шынымен-ақ бір сырлы әңгіме болды деген сенімдемін. Рахмет үлкен. Әйел басшы, әйел ана, әйел ошақ иесі. Оның үні жұмсақ, қолы шебер. Қолөнер кереметін назарларыңызға ұсынамыз. Мінекей құрметті көрермендер, кезек қолөнер айдарына да келіп жетті. Бізбен бірге әдеттегідей Назым Қалиева. Сәлеметсіз бе, Назым? Сәлеметсіз, Зарина. Бүгін біз не жасаймыз? Бүгін біз өте әдемі зат жасаймыз. Қолөнер айдарында қат жақсы көрем. Ас мәзір айдарында дәмді тағам жесек, қолөнер айдарында біз өте керемет өзімізге қажетті заттарды жасаймыз. Ол қандай зат? Біз бүгін сырға жасаймыз. Ооо, қыздар, қыздар. Келіңіздер, теледидардан алыстамаңыздар. Енді бізге оған керекті заттарымыз тафта матасы, осындай шілтер, ленточкалар, және қайшы, желім, және қыздар жақсы көретін жылтырақ тастар. Тамаша. Неден бастаймыз? Біз деген осы сырғаға келеді ғой осы деп, осы пішіні келеді ғой деп, мен осындай шілтер таңдап алдым, осындай түсті. Енді біз осындай пішінің өзі дайын тұр ғой пішіні, соны кесіп алуымыз керек біз. Осындай сырғамыз жасыл түстес болады. Иә, жасыл түстес болады. Зарина, сізге де жұмыс беріп қояйын. Сіз алыңыз. Енді тура осының жаңағыдай өрнегін, өрнегі бойынша біз қайшымен өстіп кесіп аламыз. Бір сырғаға екі тал қажет. Алдыңғы жағына және артқы жағына. Иә, біз қазір осыны кесеміз. Өте қызық. Жалпы сырға жасау, білмеймін енді, мен өмірімде бірінші рет сырға жасайын деп жатырмын. Мен үшін олар дайым қиын болатын. Оның үлгіші бар, құлаққа ілетіні бар. Оның бәрін біз жаңағыдай арнайы дүкендерден сатып аламыз, иә? Иә. Немесе жаңағыдай үйдегі сырғалардан алуға болады. Енді деген екінші жағына да біз жапсыруымыз керек.
Осынадан кесіп жапсырсаңыз болады. Желімді қазір беремін сізге. Мінекейіңіз. Енді біз екі жағынан осындай форма жасап, желімдеп алдық. Келесі кезекте біз деген өстіп отпен күйдіреміз жан-жақ шетін. Жан-жақ шетін отпен күйдіреміз. Әдемі және тарқап кетпейтіндей. Енді деген біз осындай тастарын аламыз. Ол тастардың да әр түрлісі болады. Бұл жаңағы біз қолданып атқан тасымыз жайғана пластмас негізі. Бұлай Сваровский тасында қолдансақ болады. Ол тым қатты жылтырлайды? Өте қатты жылтырлайды ол, иә. Дәл ортасына желім жағып, біз оны өстіп желімдейміз. Енді деген тағы да бір басқа пішінде тастарымыз бар. Соларын бәрін өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Әр түрлі пішін жасауға болады, әр түрлі етіп жапсыруға да болады. Өстіп жапсырдық. Және осындай тастарымыз бар домалақ кейін. Бәрін әшекелеп, әдемілеп. Ендігі кезекте біз деген ілгішке қол, ілгішін жасаймыз. Осындай деген арнайы тігін магазиндерінде сатылатын, осындай сырғаға арналған темірімз бар. Қараңыз енді осындай темірді аузын ашамыз бұлай, ашып, кіргізіп, жаппаймыз бірақ. Енді қақ ортасынан бай мына жерде тесік жасаймыз осы жерде. Бұл біздің сырғамыздың ілгіші тұратын жер. Кигіземізді өзіп жалып қоя саламыз. Сонда біздің сырғамыз ілгіш пайда болды сырғамызды. Оп-олай. Иә. Осындай тәсілмен келесі осындай сым темірлеріміз бар. Өсіп деген тесіп-тесіп әрбір жеріне, ұнаған жеріңізге. Кіргізіп. Қаратас бар еді, соны маған берсеңіз. Қаратас. Нома? Ес ол. Кіргізіп. Қайтадан бекітіп қоямыз. Қайтадан, иә, өстіп әдемілеп бекітеміз. Ол үлкен жаңағыдай дәусірға, алыстан қарасаңыз үлкен жаңағыдай салмақты сияқты болып көрінеді. Шын мәнде ол матадан жасалғаннан кейін өтті жеңіл. Оның құлақта не бар, не жоқ екен, сезбейсіз. Енді осындай әдемі ленточкаларымызды алып, байлап біз деген кесеміз. Кесеміз. Соны мынау тұр, мына сырғаның ілгіші тұрған жерге өсіп жапсырамыз. Өстіп жапсырамыз. Кейін деген осындай тәсілмен біз деген басқа тастарды да әліп шығамыз. Керемет. Иә, мен деген қазір шым да жерінен өт. Әлгімге отыр. Мінекей, біз Назым екеуміз осындай керемет сырғаны жасадық. Үф, деп мен де әйтеуір өмірімде алғашқы сырғаны да жасап үлгердім. Мінекей, Назымнан қалыспадым. Еш қиындығы жоқ екен, мен өзім ойладым, өте қиын болатын шығар деп. Еш қиындығы жоқ, тек қана өзіңіздің қиялыңызды қоссаңыз, біздің бағдарламаны қоссаңыз. Назым өзі сіздерге жасау үрдісін осыны кесіп алғаннан жабыстырғанға дейін бәрін үйретіп береді. Сондықтан да шыны керек осындай керемет сырға. Менің тақ көрейін? Тақ көріңіз. Өйткені өте жеңіл. Мен мысалы ауыр сырғаларды онша жақсы көрмейін. Темір сырғаларға қарағанда негізі бұлар өте жеңіл шынымен. Өте жеңіл. Содан кейін қалаған түсті де жасауға болады. Бұны сахнаға кесеңіз дейді. Өмірде мысалы туған күн тойып томалаққа болсын. Міне қандай керемет. Тура дүкеннен сатып алған сияқты. Қазіргі заманда қолмен жасалған зат өте бағалы болып саналады ғой. Мінекей бағалы зат өздеріңіздің құлақтарыңызда болады. Назым, сізге көп-көп рахмет.
Бізбен бірге әдеттегідей қолөнер айдарында керемет дизайнер Назым Қалиева. Рахмет. Әлеуметтік психологиялық зерттеулер басшылықта еркек пен әйелдің соншалықты бір айырмашылығы болмайтынын көрсеткен. Тек ер адамдар көбіне жарыс құмар, тәуекелшіл келетті, ал әйел басшылар өте сақ, мәселенің алды артын байыпты ойланады екен. Тарихтың өзі де ел басқаруда әйелдің еркектен кем түспейтінін сан рет дәлелдеген. Басшының жақсылығы оның әйеліне еркек болуында емес, әділетті болуында. Басшының парасатты да, білікті әділ болғанына не жетсін. Аман, сау болыңыздар.